Елімізде тұңғыш рет мектеп барысы жобасы басталды. Мақсаты қазақ күресін дамыту, Талдықорған қаласы бойынша 27 мектептен жас палуандар іріктелген. Олар қазір күн сайын жаттығып дайындыққа кірісті. Мектеп барысы жобасына талдықорғандықтар ынтасы ерекше. Қалада 30 мектеп бар. 27-сінен 27 жас балуан қатысуда. Соның бірі нөмірі 28-ші мектеп қатысушысы Жасұлан Жомарт. Ол 4 жылдан бері қазақ күресімен шұғылданады. Мектеп барысы туралы естіген жас спортшы бірден қатысуға ниет танытыпты. Адамның спортқа деген рухын ояту, қазақ күресін дамыту, және әр баламыз алы. Қазір көп спортқа қатыспайды ғой. Қазіргі балалар спортқа шақыру және өзінің дамыту. Мақсат бұйыртса енді осы шарсын женімпаз атану, женімпазымды мектепке апару, сол атанамды қуату. Сабағым саңартынен болғанайын, бұл түстенген болып, уақыты өте жақсы. Сабаққа да үлгіреміз, және осы жобадағы шараларға да үлгеріп жатырмын. Ұйымдастырушылардың сөзінше жас балуандар жаттығу шараларына жауап кершілікпен кірісіп кеткен. Жоба 7 кезеңнен тұрады. Жарыс аясында 4 шақырымға жүгіру, суда жүзу, арнай фитнес залдарда жаттығу және қазақ күресінен шеберлік сағаттар ұйымдастырылады. Ең соңында жанағын качковый зал дейді, тренажерный залға барып, одан тұңғыш барыс қазақ күресінен өзіміздің жанағы управление спорттан басшысы Ұлан Ғалымұлымен бірге мастер-класс болады. Кейін соңғысы 18-ші күні барлық палуандар жанағы жүлде үшін, бас жүлде үшін күресетін болады. Сөйтіп мектеп қаламыздың Талдықорған қаласының мектеп барысын анықтайтын боламыз. Бұл жоба ауыспалы жылда өтетін болады. Алла берсе, жылда өтетін боламыз. Бұл спорттық жарыс енді жыл сайын ұйымдастырылмақ. Жауаптылар шара жас буынның бос уақыттарын тиімді өткізуіне сеп, әрі төл спорттың кеңінен насихатталуына негіздейді. Айта кетейік, мектеп барысының ақтық кезеңін 18 мамырда өткізу жоспарда. Еркебұлан Жақыбай, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы.